Бастапрат қарнауы жұмысын бастайды. Студияда Марал Байғыра, қайырлы таң. Ресейде ковид жұқтыру көрсеткіші соңғы 4 күнде күрт өсіп, 40 мың адам індетілмегін елінді. Антирекорд елдің бірнеше өңірінде тіркелді. Олардың қатарында Самара, Омск, Челябі облыстары бар. Көш басында Мәскеу мен Санкт-Петербург қалалар тұр. Эпидахуалдың ушығуына қарамастан, алаяқтар жалған вакциналау құжатының саудасын қыздырған. Мәлім болғанда жаздан бері жалған сертификатты сату 20 есеге өскен. Осы аралықта Ресейдің ішкі істер министрлігі 500-ден астам қылмыстық іс қозғап үлгерді. Бұл мәселені шешу үшін Гамалей атындағы орталық адамдардың екпе алған алмағанын анықтайтын тест әзірлемекші. Алайда дәрігерлер бұл ойды құптамай қойды. Джордж Мейсон университеті жүйелі биология мектебінің профессоры Анча Баранованың пікірінше, вакцина алған күннің өзінде иммунитеті төмен жандарда антиденелер қажет мөлшерде түзілмеуі мүмкін. Мұндай жағдайда тест жалған нәтиже көрсетеді. Это люди, у которых, например, артрит. Мәселен, артритпен ауыратын адамдарда осындай жағдай байқалуы мүмкін. Әсіресе бұл ауру екі қарияның бірінде кездеседі. Спутник вакцинасын салдырса да, бұл санаттағы адамдардың бойында вирусқа қарсы антиденелер аз түзіледі. Міне осы кезде вакциналау құжаты бар жандардың бойында антиденелер аз болғандықтан, олар екпе алмаған сияқты болады. Сонда олар автоматты түрде алаяқ атанғаны әділ емес деп ойлаймын. Тестті жасағаны жөн әрине, бірақ оны құқықтық салада қолдану дұрыс емес. Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздік кеңесіне мүше Евроодақ елдері мен ақш және Ұлыбритания Беларусь билігін Польша мен шекарадағы миграциялық дағдарысты қолдан жасап отыр деп айыптады. Бірлескен мәлімдемені Эстонияның ұйымдағы тұрақты өкілі Свен Юргенсен жасады. Ол ресми Минск Евроодақ аумағында тұрақсыздық туғызу үшін мигранттардың өміріне төнген қауіпке қарамастан оларды әдейі пайдаланып отыр дейді. Осыған байланысты халықаралық қауымдастықтан Беларусь билігіне қарсы бірлесіп әрекет етуге шақырды және Минскке көмектесіп отырғандарға қарсы шаралар қарастырылатынын жеткізді. Әлемдегі босқындар мен ел ішінде қоныс аударуға мәжбүр болған азаматтар саны 84 миллионнан асты. Бұл туралы Біріккен ұлттар ұйымының босқындар ісі жөніндегі жоғары комиссары басқармасының баяндамасында айтылды. Онда тіркелген дерекке сәйкес, шілде айында әлем бойынша 26,5 миллион адамда босқын мәртебесі болған. Ең көбі Сирия, Палестина және Ауған азаматтары. Бұған көбіне түрлі қақтығыстар мен климаттың өзгеруі сияқты проблемалар түрткі болып жататын көрінеді. Түркістанда туристердің дәрет сындырып қажеттілігін өтейтін арнай орын жоқ. Түркі жұртың қызықтыратын Қожа Ахмет Яссауи кесенесінің маңында да бірде-бір талапқа сай келетін дәретхана болмаған. Салдарынан рухани астананы тамашалауға келген қонақтар әжетхана іздеп сандалуға мәжбүр. Түрленген Түркістан рухани мәдени орталыққа айналды. Кескін келбеті туристерді өзіне тартқан еліміздегі маңызды орындардың бірі болып қалыптасты. Мәселен, оның басты тарихи жәдігері саналатын Қожа Ахмет Яссауи кесенесіне биыл миллионнан астам турист келген. Театр, музей, кәдесі дүңгір шөктері мен жайқалған бақты да табас, тек қоғамдық әжетхана орындарынан басқа. Басқа әжетхана таппаған жерде бар, бірақ жабық тұр. Ешқандай сыртында жазу жоқ, вывеска жоқ, істейді деген көрсетіп көрсетілмеген. Біз енді келіп тұрық, и таппай жүрқ әлі. Где-то уже көп болды. Ана жақта келдік әлі. Жауық. Өңірге арнайы келген қонақтар үшін бұл маңда жалғыз әжетхана бар. Ол визит орталығында, заман талабына сай салынған орында жайлы жағдай жасалған. Жылы орын, құрғақ еден, дәрет алу орындары да қарастырылған. Кесенеге ат басын бұрғанның бәрі арнайы осында келуге мәжбүр. Алайда сапар орталығының қызметі мүлде басқа. 2-ші этаждың өзінде негізі әжетханалар қарастырылған бұл мамандарға. Төменде әжетхана бар. Бұл жерде дәрет алатын орын да бар. Лайықты туристерге қызмет көрсетуге арналған орталық. Бірақ енді бұл жерге білесіздер, бұл Әзірет Сұлтан болғаннан кейін бүкіл облыстардан, аудандардан да зиярат етіп келетін қонақтар көп, туристерден бөлек. Енді ол қонақтардың бәрін біз туалетпен қамтамасыз етеміз деп айта алмаймыз. Рухани мәдени орталық аумағында биыл пайда болған 6 модульдік дәретхана бар. Ақылы негізде жұмыс істегенімен туристер үшін қол жетімді бол. Бірақ басты қажеттілікке айналғанымен қараусыз қалған орынның аумағы күл қоқыстан көз ашпайды. Себебі тазалыққа жауапты ешкім жоқ. Жаздың күні жұмыс жасаған, алайда қазір таңда соны күтіп ұстайтын мекеме болмауына байланысты уақытша жабық тұр. Біз
өз тарапымыздан қазір сол күтіп сайтын мекемені тағайындап жатырмыз. Осы жақын арада туалеттер толықтай іске қосылатын болады. Қала қонақтарынан және қала тұрғындарынан уақытша алған қолайсыздықтар үшін кешірім сұраймыз. Бұл жағдай тек Түркістан қаласында ғана емес, аймақтың барлық туристік аумағындағы өзекті мәселеге айналды. Осыған орай мәдениет министрлігі келер жылдан бастап кәсіпкерлерге субсидия төлемек, яғни қоғамдық дәретхананы салып, оны таза ұстағандар үшін айына 83 мың теңгені құрайтын қаржы төлеп отырмақ. Түркістан облысынан Нұрсұлтан Мұхамеджан, Рауль Ғабитов, Ерболат Әбіш, хабар 24. Солтүстік Қазақстан облысында шағын елді мекендерді дамыту жобалары жүзеге асырылып жатыр. Мәселен, Қызылжар ауданындағы 10-нан аса ауылға су жарық тартылып жолдар жөнделді. Жайлы өмір үшін туған жерін тастап кетпеген қарапайым жұрттың жағдайын аймақтағы тілшіміз Айдарбек Айтмұхамбетұлы біліп қайтты. Байсал Петропавлдан небәрі 30 шақырым жердегі шағын ғана ауыл, бірақ көше 50 шақты түтін бар. Халықтың дені қалаға көшіп кеткен, елді мекенде мектеп жоқ, суда тапшы. Байсал ауылы 2000-ші жылдары сусыз қалды. Тұрғындар бұл мәселені жылда көтеретін, күте-күте шаршағандар көшіп кетті. Қимай қалғандардың бірі Ольга Науман. Бекер емес, биыл су құбыры қалпына келтіріліп, көбі үйіне тартқызып алды. Сразу поставили. Бірден кір жуу машинасымен титан қойдық, енді ыстық суымыз да бар. Бұрын ауыл шетіндегі мұнараға баратынбыз, қазір көзіміз ашылды. Су мәселесі көрші Знаменская ауылында да шешілді. Тұрғындар тіршілік нәрін үйіне тартқызып, игілігін көріп отыр. Лидия Даугердас жалғыз тұрады. Соңғы жылдары ол да екі ойлы болып жүрген. Я тоже думала, наверное, в город поеду. Мен де қалаға көшем деп отырғам, енді кетудің қажеті де жоқ. Жағдай жасалғасын қалатын болдым. Туған ауылымда бақыттымын. Адамдар осындай қарапайым жағдайлардың жоқтығынан бақыт іздеп кетеді. Биыл Қызылжар ауданында болашағы бұлыңғыр деген 10 ауылға су тартылды. Жарық жанып, жол жөнделді. Нашим маленьким селам тоже уделяют внимание, потому что шағын ауылдарға да көңіл бөліну керек, су тіршілік көзі, сондықтан бірінші кезекте осы мәселені шештік. Енді кетеміз деген адамдар көшпейтін болды. Менің ойымша осындай елдерді сақтап қалғанымыз дұрыс. Шағын ауылдарды дамыту жобалары тұрғындардың тұрмыстық жағдайын жақсартады. Бұл жұмыс келер жылда жалғасып, Шалғайдағы қордаланып қалған мәселелер рет-ретімен шешілмек. Солтүстік Қазақстан облысынан Айдарбек Айтмұхамбетұлы, Төлеген Иманов, хабар 24. Соңғы ақпарат. Жаһандық жылынудың кесірі құстарға да тие бастады. Неміс мамандары осылай деп отыр. Бұрын тырналар тамызда жылы жаққа Испания мен Португалияға ұшып кететін. Енді кейінгі жылдары олар қыста Германияда қалып қоятын болған. Ғалымдар мұны жаһандық жылынумен түсіндіріп отыр. Оларды алаңдатып отырған мәселе, егер күн күрт суытып кетсе, құстар қырылып қалуы мүмкін деген қауіп бар. Әзірге айтарымыз осы. Басты ақпаратқа арнап осы болсын.